Ақштың Калифорния штатының оңтүстігінде лай көшкіні салдарынан қаза таппандардың саны артты. Соңғы мәліметтер бойынша 17 адам опат болды. Табиғат апатына толасы жауған нөсер себеп. Аймақта 23 мың тұрғын қауіпсі жерге көшірілді. Ондаған адам қирандылар астынан құтқарылды. Мамандардың айтуынша, штатта бұдан бұрын орын алған орман өрті көшкіннің жүруіне қолайлы жағдай жасап тұр.